Неге сендер оқымайсыңдар? Неге сендер үшін мен қара жер болу керекпін, қара бет болу керекпін? Жұрттың оқушылардың бәрі жақсы оқиды, менің ғана сөз естиді. Шаршадым сендерден. Болды, ата аналарын шақырамын, әрқайсысымен жеке жеке біртіндеп сөйлесемін. Ағай, мен сізді әкеме айтам. Сіз маған ұрысқаныңыз үшін сіз әкем алдында жауап бересіз. Сіз менің әкем қай жерде жұмыс істейтінін білесіз ғой, иә? Нұрбол, кешірші біржолата. Қалаған сабағынан 5-ке шығарам. Әкең естімесінші, ең бастысы. Қой онда, мен қайта берейін. Ағай, сізде жуба жоқ па? Start again. I tell you.